Ұлттық тағамдардан дәм татып, түрлі халықтардың мәдениетімен танысып, қолдан жасалған бұйымдар сатып алу. Бұның бәрі елордалық достық үйінде ұйымдастырылды. Бас шаһарда алғыс айту күні қарсаңында Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері мерекеге орай дөңгелек үстел, флешмоб, бейне эстафета, челлендж сынды шаралар өткізді. Мұнда 22 этномәдени орталықтың өкілдері келушілердің назарына қолөнер бұйымдарының көрмесін жайып салды. Шараға қатысушылар алдына қонақ күтуден жан салмайтын қазақ халқының кең пейілділігі мен мейірімділігі үшін ризашылықтарын білдірді. Еске салайық, 1 наурыз күні қазақстандық алғыс айту күнін тойлайды. Бұл мереке осымен 6-шы мәрте аталып өтеді. Паспорте написано у меня белорус, но считаю себя казахстанцем. Жеке көлікте ұлтым белорус деп жазылғанымен, мен өзімді қазақстандықтың деп санаймын. Өйткені қазақ жерінде туған 4-ші ұрпақтың өкілімін. Бұл мейрамның Қазақстан халқы үшін маңызы өте айрықша. Біз өзіміздің тарихымызды сақтауымызға жет. Кезінде түрлі реформалардың кесірінен Қазақстан аумағына көптеген этнос өкілдері күшпен көшірілгенін жақсы білеміз. Көбін Жапан далада тастап кеткен. Қоныс аударған өзге ұлттарды қазақ халқы құшақ жая қарсы алды. Өз ауыздарынан жырып көмек қолдарын созды. Сол қиын кездегі өзге этнос өкілдеріне жасаған жақсылықтары ұмытылмауы керек.